көрермен, сіздермен бірге, әкіммен бірге хабардың кезекті шығарылымы Ордабасы ауданына қарасты Бөржар ауылдық округінде жалғасын тапты. Өздеріңіз білесіздер, бұл округ ауыл шаруашылығымен танымал. Оған дәлел 2025 жылы астық өндіруден озат ауылдардың бірі болып саналған. Биылғы диқандардың жұмыс барысы қалай екен, бұдан өзге ауылда қандай жұмыстар атқарылып жатыр, алдағы минуттарда сіздерге таныстыратын боламыз. Бөржар ауылдық округінде 12 мыңнан астам тұрғын бар. Округ 8 елді мекеннен тұрады. Олар Бірлік, Жамбыл, Қайнар, Қалаш, Теспе, Ықылас Темір, Ұялыжар және Ынтымақ ауылдары. Жалпы Бөржар ауылдық округінде 8 елді мекен бар. Атап өтсек Қайнар, Ұялыжар, Ынтымақ, Ықылас Темір, Теспе, Жамбыл, Бірлік, Қалаш елді мекендері. 12.227 халық саны құрайды, 1832 тұрғын үйіміз бар. Жалпы халықтың күн көрісі егін шаруашылығы және мал шаруашылығымен айналысады. Әлеуметтік инфрақұрылымдар жылдан жылға қазіргі таңда елді мекен шекарасы ұлғайып, қазіргі таңда халық саны да өсуде. Соған байланысты халықтың әл-ауқаты инфрақұрылымы даму үстінде. Себебі мынау Шымкент қаласы бізге жақын болғандықтан қазіргі таңда мынау халықтың көптігі 30 шақырым Шымкентке барып жұмыс істеу тиімді болып отыр. Сол себепті қазір жастардың көбісі, ауылдың жартысынан көбісі деуге де болады. Жалпы Шымкент қаласына қатынап жұмыс жасауда қазіргі таңда. Барлық елді мекенде бізде ұлғайту жүріп жатыр қазіргі таңда. Сол себепті мынау су, свет, газ, инфрақұрылым жүйелерін жылда ұсыныс беру арқылы біз қазіргі таңда жасап жатырмыз. 8 елді мекеннің Қалаш елді мекенінен басқа 7 елді мекенді толық табиғи газбен қамтылған, ауыз су 8 елді мекенде толық қамтылған бізде. Қазіргі таңда жаңа құрылыс аумақтарына су, свет, газ тарту жұмыстарын кезең-кезеңмен атқарып жатырмыз. Дәл қазір осы орталық Ұялыжар елді мекенінің Кемелбек Тоқсанбай көшесінің газ тарту жүйесін қазіргі таңда жұмыстарын бастап жатыр. Осы октябрь айының соңына дейін, сентябрь-октябрь соңына дейін газ тұтыну мерзіміне дейін толық пайдалануға береміз деген жоспар бар. Жаңа де айтып өттім, Шымкент қаласына жақын тасымал болғандықтан қазіргі таңда инвесторлар осы Шымкент қаласына жақын аумақтардан бір кәсіпкерлік нысандарды ашуды, цехтар ашуды көп жоспарлап отыр алдағы уақытта. Қазіргі таңда сол жер мәселелерін шешуге жұмыс жасап жатырмыз. Жер мәселесін шешіп, инфрақұрылым толық қамтамасыз етіп берсек, бірнеше кәсіпкерлік нысандар ашылу алдағы уақытта жоспарланып отыр. Қазіргі таңда өз есептерінен жалпы жер телімдерінің көңілдеріне қонған келісім арқылы, өзара тұрғындардан сатып алу арқылы кәсіптерін бастап жатқан кәсіпкерлер де бар. Арнайы проектімен салатын, инвест проектімен салатын кәсіпкерлерге жер бөлу жағында қарастырып беруге жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Инвесторлар келіп жатыр. Былтыр бюджетіміз жоспар 67 миллион болған, 63 миллион болған. Біз 97 миллионмен біз бюджетті кірісті аяқтаған болатынбыз, қорытындап. Биылғы жылға 109 миллион беріп отыр жоспар. Біз оны да артығымен орындап шығып, округке бірталай жұмыстар жасаймыз деген жоспарымыз бар қазіргі таңда. Қайнар елді мекенінде 3 балалар ойын алаңшасы салынған, ауылдың басында, ортасында, аяғында. Және осы Ұялыжарымызда бар, ауылдың басында, аяғында. Сонымен қатар Ықылас Темір, Теспе, Қалаш елді мекендерімізде бар. Биылғы жылға Ынтымақ және Жамбыл елді мекендеріне және Бірлік елді мекендеріне жоспарлап отырмыз. Соның ішінде Ынтымақ пен Жамбыл елді мекенде мердігер анықталды. ЖХ есебінен жұмыстарын осы жақын күндері бастайды. Жерін нақтылап бекітіп қойдық. Бірлік елді мекеніне мердігер қазіргі таңда анықталу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құдай қаласа, осы салынбаған 3 елді мекенді биылғы жылға нақты ойын алаңшасын салып береміз деген жоспарымыз бар. Таза Қазақстан акциясына сәйкес елбасы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауына сәйкес қазір барлық өңірде, барлық
елімізде Таза Қазақстан акциясына сәйкес осы 3 жыл көлемінде қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Таза Қазақстан акциясына сәйкес әр елді мекенде жеке біз мынау ауыл тұрғындарымен, ауылдың белсенділерімен үлкен қоғамдық ұйымдарымыз бар, және жастарымыз бар, спортпен шұғылданатын, солармен бірлесе бірнеше Таза Қазақстан акциясына сәйкес үлкен көлемде тазалық жұмыстарын жүргіздік, әлеуметтік желіге жарияладық. Бұл туралы ал күнделікті осы әкімшілік тарапынан өзіміздің қоғамдық жұмысшылармен, әкімшілік қызметкерлермен Таза Қазақстан акциясына сәйкес күнделікті біз тиісті жұмыстар атқарып жүрміз қазіргі таңда. Биылғы жыл бойынша өте жақсы жыл болды, себебі мынау шалғайдағы біз қараусыз қалып кеткен көбісі сөйтіп айтылады, себебі шалғайда елді мекен көңіл бөлінбей қалып кететін елді мекен болғандықтан, мынау батыс өңірден жалпы совхоздың кезінде үлкен елді мекен болған, бірақ қазіргі таңда 25 тұрғын үй, 125 халық болғандықтан, сол елді мекенге балалар ойын алаңшасын салып берген аудан басшылары, жақсы модульді фак жүйесі бар. Пойыз жолдың бойында орналасқандықтан көптеген жұмыс орындары жоқ. Бастауыш қана мектебіміз бар, ол жерде сол себепті батыс өңірінен көптеген жел тұрып, қыстың кезінде кішкене қардан жалпы зиян шегіп жатқандықтан біз соны елеп ескеріп 7000 түп қара ағаш көшетін еккен болатынбыз. Қалаш елді мекенінен қазіргі таңда суару жүйесін кәсіпкерлер есебінен демеуші тауып, суару жүйесін толық бітіріп, осы мынау шілдеден аман алып, қазіргі таңда өздеріңіз де көресіздер, талдарымыздың барлығы 100% шайқалып көгеріп тұр. Алдағы уақытта мынау жолдың бойларына шырша, басқа да жемістер егу жоспарланып отыр. Тура солай әр елді мекенден, ауылға кіреберіс жерлерден сондай аллея құсатып, парк құсатып салу алдағы уақытта жоспарымызда бар. Әкімшіліктің айналасын көгалдандырып жатырмыз, аудандық бюджеттен арқылы. Одан кейін соның жанынан мынау соғыстан соғыста қаза болғандардың тізімін осы елді мекенде ғана емес, округ бойынша жинақтап, үлкен аллея парк қылып ашу қазіргі таңда жоспарлап отырмыз. Қазіргі негізгі әрине аудандық бюджет есебінен, есебінен жұмыстары осы жыл соңына дейін толық жасайтын боламыз деп жоспарлап отырмыз онда паркты ашуды. Қазіргі таңда кәсіпкерлерге бірінші кезекте кәсіппен шұғылдануына, егер кәсібіне қарай жер керек болса, жалпы ыңғайына қарай жер табу мәселесін қарастыруға, келістіруге, жалпы басқа да жалпы несие алып кәсібін дөңгелетулерге жеңілдетілген мемлекет тарапынан қазір ауыл аманаты, кең дала шаруаларға қазір егін егет, басқа да көптеген бағдарламаларды алуына, сүйемелдеу жұмыстарына әзірге көмек беріп жатырмыз. Микроқаржылық банк арқылы немесе ауыл аманаты арқылы, ауыл шаруашылығы арқылы көптеген несиелерге, осындай кәсіпкерлердің шаруаларын дөңгелетуіне біз жалпы қазіргі таңда құжаттарына да, басқа да жеңілдіктеріне көмек беруге жұмыс жасап жатырмыз. Қазір өздеріңізбен бірге мынау ауылдың тыныс-тіршілігін аралап көріп шығамыз. Мынау салынып жатқан әлеуметтік нысандарымыз бар, көптеген кәсіпкерлік салаларда, мал бордақылауда, басқа да жұмыс жасап жатқан жақсы әлеуметтік нысандарымыз бар. Бірге аралап көріп, ауылдың тыныс-тіршілігімен танысайық, ауылдың жас үлкендері бар, ауылдың мәселелерін тыңдайық, қандай да ұсыныстар болса қарайық, бірлесе. Жалпы ауылдың тыныс-тіршілігін көруге шақырамын, бірге аралайық. Әкімнің сұхбатынан аңғарғанымыз, ауылда атқарылып жатқан жұмыстар аз емес, алға қойылған мақсаттар айқын, жоспарлар нақты. Біз де әкіммен бірге ауылды аралап, тұрғындармен жүздесіп, елді мекеннің тыныс-тіршілігімен жақынырақ таныстық. Дегенмен ауыл тұрғындарының да айтары бар екен. Осы Бөржар әкімшілігіне қарасты, Бөржар әкімшілігінде тұрамын, өшердің тұрғынымын, өшерде туылғамын. Мына әкімшілікте әйелдер кеңесінің төрайым болғаныма 55 жыл болды. 55 жылдан бері осы әкімшіліктің бәрін көріп келе жатырмын, ауданның әкімшілігінде бәрін алдымнан өтіп жатыр барлығы. Енді біздің қазіргі мына әкіміміз өзімнің шәкіртім,
керемет, ешқандай бұл жалған сөйлемейді, өтірік айтпайтын бала да, оқушы кезінен. Күндіз түні жұмыс істейді. Енді бұл кегелі біраз бұрынғылар істемей кеткен жаңағы жұмыстарын бәрі жасалып жатыр. Тротуар салынып жатыр мінекей. Ауыл-ауылға жаңағы газ бар бізде. Свет сәл өшіп қалады, бірақ ол желдің несі ғой. Бұл балаға көңілім толады негізінде. Енді қай ауылға барсаң да бұл балаға жаңағы жамандайтын ешкім жоқ. Қолынан келгенше энергиясын барын ауылға жұмсап жатыр. Әрине мына туған жері тұғырың дейді ғой. Мына тұғырына істеп жатқан еңбегі өте зор. Ал енді не айтам тағы да. Мысалға енді әлі де керек, жаңарып жатырмыз, жаңа Қазақстан болып жатырмыз, жаңа ауыл болып жатырмыз. Сондықтан да ол нені күнде бір жаңалық болса екен дейсің де ауылға. Мінекей балалар бізде қазір үлкейіп келатыр ауыл. Басында 15 үйден тұрған ауыл бұл. 15 үй болғанда осы жерде. Ал енді қазір қанша ауыл болды. Сондықтан ауылдың балалар ойыншы жаңа алаңшасы баста. Мына орталықта алаңша жоқ. Соны салып берсе деп өзіміз өтініп жатырмыз ол баладан. Бөржар өте жақсы жер, шөбі өте дәрі. Қандай шөп болса да, малға өте жайлы, адамға да жайлы. Суы да тәтті. Әр уақытта осындай әдемі жерге келе беріңдер. Елдің көркі еңбек, ердің көркі еңбекпен дейді дана халқымыз. Бөржардағы бүгінгі тіршіліктен осы сөздің мәнін аңғаруға болады. Әкімнің іскерлігі де қағаздағы жоспарымен емес, елмен етене араласып, мәселені көзбен көріп, шешімін нақтылаудан байқалды. Халықпен бірге болған әкім елдің мұңын білет, ал елдің сенімін ақтау кез келген басшының үлкен жауапкершілігі деп қорытындылап, Ордабасыдағы кезекті ауыл әкімінің жұмысын көрсетуге жолға шықтық.